Қазақстан мен Ресей әуе шабуылынан қорғануға бірлесіп күш жұмсамақ. Бүгін Астанада бас қосқан ТМД елдерінің қорғаныс министрлері осы мәселені талқыға салды. Алдымен еліміздің қорғаныс министрі Серік Ахметов ресейлік әріптесімен екі жақта кездесу өткізді. Жиынға арнайы келген Сергей Шойгу біздің тараппен бірге аэродромдық техникалық қамтамасыз ету және әскери әуе кемесін күзету туралы келісімге өзгертулер енгізу туралы хаттамаға қол қойды. Кейін кеңес мүшелері дөңгелек үстел басына жиналып әскери саладағы 20-ға жуық мәселені талқыға салды. Мәселен, ғарыш аппараттарын бірлесіп пайдалану, гуманитарлық міндеттер мен әуе кеңістігіндегі қауіпсіздікті қамтамасыз ету күн тәртібіндегі маңызды сұрақтар. Сондай-ақ тараптар әскери қызметшілердің әлеуметтік кепілдіктерін күшейту мәселесінде сөз етті. Отырыс соңында әскери техникалық, әлеуметтік, құқықтық және гуманитарлық салалардағы өзара іс-қимылды әрі қарай нығайту жөнінде құжаттар қабылданды.